Баршаңызға сәлем, мен Болатбек Назерке жұбандық қызы. Негізінде мектеп қабырғасында жүрген кезде әрбір оқушы белгілі бір мамандықты алдына мақсат қойып, армандап, ойластырып жүреді. Мен мұғалім мамандығын армандадым, ойладым дей алмайым. Дегенмен 11-ші сыныпты бітірген соң ұлттық бірыңғай тестілеуді бітіріп алдық. Содан соң қала таңдауда, мамандық таңдауда бір мамандығымды мұғалімдікке тапсырған болатын. Солай менің грант негізінде жоғарғы оқу орнында білім алуға мүмкіндік алуыммен мұғалімдік жолым басталды десек те болады. Мен негізі 6 жыл білім алдым осы мамандық бойынша. Бакалаврды Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде, ал магистратураны Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде оқыдым. Тарих және география факультеттерінде. Мұғалімдік жолды таңдауға жаңа мен айтып кеттім, қалай бұл мамандыққа келгенімді. Дегенмен негізі мұғалім болу үшін белгілі бір адамның бойында қабілет қасиеттер болу керек деп ойлаймын. Мен сыныптағы үздік оқушылардың бірі болғанмын. Сол кездері мұғалімнің әдіс тәсілдерінде ертерек тапсырманы орындап біткен оқушы жанындағы оқушыларға көмектесу керек болатын. Сол кезде мен жанында оқушыларға тапсырмамды орындап болып, үйретіп, оқытып, білім беріп бастадым. Сол кезеңнен бастап менің ұстаздық қабілетім ашылған шығар деп ойлаймын. Жеткен жетістігім, бұған дейін мен оқушыларды ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындаған болатынмын. Мен оқушыларым жетістіктерімен мақтана аламын. География пәнінен 40-тан жоғары, барлық дерлік оқушым 35-тен жоғары балл жинады. Сонымен қатар Кореяға және Испания елдеріне грант алып, сонда оқуға кеткендері де бар. SavvySpace платформасы маған бастапқы жобаның негізін түсіндірген уақыттан бастап қатты ұнады. Неге? Себебі осы уақытқа дейін мен жалпы география пәнінен болсын, басқа пәндерден болсын, онлайн платформаларды, жай ғана YouTube-тағы видеосабақтарды қарайтынмын. Бірақ қазақ тілінде емес, орыс және ағылшын тілдерінде. Бұл платформаның жалпы негізгі артықшылығы қазақ тілінде 11-ші сынып оқушыларына барлық пәнді жақсы үздік жалпы өз саласын меңгерген ұстаздардан видео сабақтар түсіріп, дайындап, оны онлайн ұсыну оқушыларға. Бұл қай кезде жақсы, я оқушы кез келген уақытта автобуста келе жатсын, я жолда келе жатсын, оны тыңдауға, көруге мүмкіндігі бар. Сол үшін өте қатты ұнайды. Жалпы географияның тілі бұл карта, өздеріңіз білесіздер. Әрине, әрбір тақырыпты өткен уақытта интербелсенді әдіс тәсілдермен, қазіргі таңда интерактивный игры дейміз қой, сол ойындармен оқушыларға оңай әрі тез жеткізуді. Бұл сабақты оқытуда жалпы географияның кілті, оның тілі, карта деп айтамыз. Сол себепті әрбір сабаққа картаны араластырып, жеңіл, оңай түрде түсіндіруге тырысамын. Оның ішінде интербелсенді әдіс тәсілдер арқылы, интербелсенді ойындар арқылы. Алдағы уақытта видео сабақтардан тамашалай аласыздар. Бұл мамандықты айтып өткенімдей, бастапқы кезеңдері менің кішкентай кездерімде армандамадым. Дегенмен 6 жылдық білімнің менің ұстаздарымның университет қабырғасындағы берген кеңестері, олардың білімдері нәтижесінде бұл мамандықты сүйіп кеттім десем де болады. Неге? Себебі бұл мамандық бір жағынан сауапты іс, бір жағынан үнемі жетіліп, ізденіп отыруды талап ететін мамандық. Одан кейін өзіңдегі бар білімді басқа адамдарға үйрету, ол өте керемет іс деп білемін. Сол үшін мен өз мамандығымды өте қатты жақсы көремін.